Павлодар облысының аумағында қосымша қауіпсіздік шаралары енгізілді. Олардың бірі кешке 22:00-ден кейін тұрғындардың үйден шығуын шектеу. Тұрғындардың жақын маңдағы дәріхана мен азық-түлік дүкендеріне баруына болады. Ал жағалау, саябақтар сияқты қоғамдық орындарда жүру шектелді. COVID-19 вирусы таралуының алдын алу бойынша көптеген жұмыста жүргізілуде. Облыс аумағынан тыш жерлерге көлік қозғалысының кіріп шығуы шектелді. Ал тұрғындар болса, өзін-өзі оқшалау арқылы қауіпті індеттің алдын алуы керек. Енді бұдан былай көшеде жүретіндердің қарасы азаяды. Елде қауіпті індеттің таралмауы үшін үкімет қабылдаған шешім осындай. Халықтың денсаулығы басты назарда болғандықтан сақтық шараларын барынша қолдау қажет. Поэтому убедительная просьба, мы настаиваем, берегите себя, и после 22:00 вы, родные, близкие, пожалуйста, сидите дома. Үйлеріңізде, туыстарыңыздың қасыңызда, балашаңызбен болыңыздар дегенде, енді бүкір әлемді қоршап алған, бұл жаулап алған коронавирус дерті енді барлығы нетіп атыр ғой, енді түгеліне тиіп атыр. Еріктілер төтенше жағдай кезінде үйде болуды ескертіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Ал қала тұрғындары 22:00-де үйден шықпауға дайын. Положительно, только положительно, лишь бы это все было для всех. И чтобы все за это соблюдали. Поэтому как бы это правильная мера и антивынужденная мера. До 10 пойдете домой? Конечно. Да, да, обязательно. Мы-то уже как бы по времени смотрим, мы знаем. Положительно. Это, к тому же, для нас все как бы... Близким это очень даже страшно, то, что мы видим каждый раз, каждый день, то, что выкладывают в инстаграмах, в новостях. Это очень страшно. Я поддерживаю данную акцию, то, что пусть люди все будут находиться дома, как бы не гулять после 10 вечера, как бы оставайтесь дома, тем самым вы бережете свое здоровье и спасаете окружающих. Қала тұрғындары төтенше жағдай кезінде сыртқа шықпауды қолдап үйде боламыз деп сендерді. Рейд барысында тәртіп бұзушылықтар анықталған жоқ. Бақтыр Бисенбайқызы, Ерғали Рамазанұлы, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.